Қазіргі кезде қарап отыратын болсақ, енді алдын болмаған сауданың түрлері бар. Адамдар әйтеуір нені сатпай жатыр, бәрін сатып жатыр. Әлеуметтік желілерді қарайтын болсаңыз, кіретін болсаңыз, мысалы манағы Инстаграм деген секілді, ол кәдімгі бір үлкен базарға айналып кеткен. Біреуі бір нәрсені сатып жатыр, екіншісі тағы бір нәрсені сатып жатыр, біреуі өзінің ойын, біреу мен кел стилистпін дейді, екіншісі кел психологпін дейді, үшіншісі кел бағанағы күйеуіңмен қарым қатынасын дұрыстап беремін дейді. Оның ішінде орамалдағысы бар, орамалда емесі бар, бәрі қосылып кетті. Тіпті өкінішке орай бағанағы орамалдағы қанша қарындастарымыз орамалдың қадірін кетіріп, сондай бір блогерлік деген дүние пайда болды. Жақында бір жақсы сөз оқып қалдым. Қазіргі кезде егер бір ер кісіні қарғамақшы болсаң, ең ауыр қарғы соған әйелің блогер болсын деген сөз дейді. Яғни мысалы мына жақта үйі жайрап жатыр, бала шағасы тамақтанбаған, ол таңертең кешке дейін сәлем инста достар, сәлем достар, бағанағы мен үйтіп жатырмын, мен бүйтіп жатырмын, сіздің пікірлеріңіз қалай, ойларыңыз қалай деп. Жақында бір сондай бір әзіл көрдім. Негізі бағанағы көз тию немесе үйде сыйқырдың болуының белгісі ретінде енді келетін дүние бар, жалпы айтылады. Мысалы үйіңде бір жәндіктердің көбейіп кетуі дейді, мысалы құмырсқа, таракан сияқты сондай бір нәрселердің көбейіп кетуі, ол да үйіңде сыйқыр бар екендігінің, көз тигендіктің белгісі деп айтылады. Сол бір әйел шейхтан барып сұрап жатыр, шейх, мен үйімде таракан құмырсқа көбейіп кетті, сол үйде бір сиқыр бар ма, көз тиген бе, соның белгісі ме десе, әлгі шейх айтып жатыр дейді, жоқ, ол сенің салақтығыңның белгісі, сен инстаграмды қой, чаттың бағана, ватсапты қой, телефоныңды таста да үйіңді жақсылап уборка қыл деп. Өкінішке орай қазір сондай жағдай орын алып жатыр. Мысалы бағанағы орамалдағы қыздар суреттерін қояды, парақшаларын ашып қойған, оған еркегі де кіреді, әйел де кіреді. Енді жарайды, бір жабық парақшада Құраннан тек қана бір сабақ беріп жатса, енді оны түсінуге болады енді. Ал бірақ бағанағы түрлі тақырыптарда бағанағы оны ар жақта әйелі отырма, еркегі отырма, өкінішке орай қазіргі кезде сондай бір жеке өмірдегі ер мен әйелдің арасындағы мәселелерді де ашып әйтеуір соны да сауда қылып сатып жатыр. Ол жалпы негізі бір кісінің айтқан сөзі бар. Мына телефон шыққан кезде адамдар бір біріне жақындайды деп ойлап едік, бұл адамдарды бір бірінен ұзақтатып жатыр дейді. Мысалы бұрын звондап бір біріне сәлем беретін болса, ана айтпен құттықтайтын болса, қазір енді открытка жібереді, ана айт құтты болсын деп. Звондау да қалды, ана сөйлесу де қалды. Өкінішке орай ана адамдардың арасын ұзақтатып жатыр. Оның өмірінің барлығы сол әлеуметтік желіде. Әлеуметтік желіге өмірін жариялайды, өзінің бағанағы тарихын жариялайды, басқасын жариялайды, солардан пікір сұрайды. Сол жерден бағана неше түрлі, әсіресе бағана орамалдың қыздардың парақшаларында мысалы неше түрлі астында ұятсыз сөздер де кетеді, оған да қарамайды кішкене бағанағы. Негізі ер адам бұл мәселені қолына алуы керек. Егер қызы, әпкесі, қарындасы, әйелі сондай сынаққа ұшыраған болса, негізінде егер бұны қолға алмаса, онда ол дәйістік болып табылады. Тіпті бір әзіл әңгіме оқыған едім тағы. Бір адам айтады, мен әлеуметтік желіде қалай өмір сүрсем, достарыммен қалай аралассам, солай араласып көруге тырыстым деді адамдармен. Сөйтіп көшеге шықтым деді. Көшеге шығып бағанағы фотоальбомды алып алдым деді, семейный фотоальбомды. Сонымен біреу тоқтатам деді. Бір минутқа бола ма? Иә, ашып сізге қайсы мына сурет ұнай ма, немесе мына сурет ұнай ма, қайсысына лайк басасыз деп. Сонда бетіме бір түрлі болып қарап кетіп қалады, үндемей дейді. Екінші біреуге барғанда сізден ақыл сұрайын деп едім, бүгін кешке қандай тамақ істесем екен деп. Сөйтсең ол да бетіп қарайды да кетіп қалады дейді. Үшінші біреуге барып, енді әлеуметтік желіде не істейді адамдардың, солай ғой, суретін қояды, мына жерде бағанағы семьямызбен, мына жерде мынандаймыз, немесе бағанағы құрметті оқырмандарым, не ойлайсыздар, бүгін қандай тамақ істесем екен, бүгін не істесем екен, неге кеңес бересіздер. Тура солай көшеге шығып солай істеп көріп едім деді. Адамдардың бәрі маған таңырқап, мынау ақыл есінен адасып қалған ба, не жұмысым бар бұның, семейный бағанағы
отбасылық суретінде, бұл кешке не тамақ жейді, ода не жұмысым бар деп адамдар таңырқап кетті деді. Сөйтіп өмірде, шынайы өмірде, тура сол әлеуметтік желіде дос таба алмадым деді. Мен араласып, ары қарай сол менің пікірімді, бағанағы суретімді басқан бөлісетін, қарайтын. Екі дос таптым деді. Бірі бағана психбольницаның қызметкері, екіншісі участковый дейді. Бір түрлі адамды мен артыма түсіп алды екеуі дейді. Өкінішке орай, тура сол нәрсені біз неде істеп жатырмыз, қазір әлеуметтік желіде адамдар осылай істеп жатыр. Және ол жер кәдімгі бағанағы сауданың үлкен барахолкаға айналған. Пайғамбарымыз сенім айтып жатыр, офушу тиджара, сауда көбейет дейді. Алдын болмаған сауданың түрлері қазір. Анан да сатат, нан да сатат, пікірде сатат, парақшада сатат, сатпайтын нәрсе жоқ. Барлық нәрсені адамдар сатып жатыр.